Ё, жұмысымды да істеп болдым ау. Мә, бір видео идея керек еді, істесем болады екен. Е, айтпақшы, мен бір зат істедім ғой, соны тексеріп көруге видео түсірмеймін ба? Давай, видео түсіріп кетейік. Так, все, камерамды алдым. Давай, бір, екі, үш. Хей, бәріне сәлем, достар! Сіздермен болған мен, Иско. Қалайсыңдар, достар? Бүгін қалайсыңдар? Короче, достар, 4 күн бұрын видео шықты. Төрт, қалай айтсам, 4 күн уже видео болды, видео шықпады 4 күн бойы. Соңғы рет 4 күн бойы, 4 күн бұрын салдым видеоны. Көп видео түсірмеген, сонда уж тілім не істеп, демалып жүргенмін ғой. Короче, достар, 4 күн бойы демалдым. Сол, короче, демалып жүрдім осы жақта. Қалайсыздар атап өздеріңіз? Так, достар, короче, біз енді деген не істейін деп жатырық? Жаңағы мен деген бір зат істеген істедім, соны тексеру керек. Короче, достар, соған бара жатырық. Соған бара жатырық, соған бара жатырмын. Так, короче, достар, міне, қалай айтсам болады, машина времени, уақыт көлігі деймін ба, қалай айтсам болады, уақыт несі десем болады, түсініп тұрған жоқпын қалай айтсам да. Ал, достар, осыны тексеріп көрейік. Мына бұрынғы неге түсіріп жібереді? Короче, достар, ол үшін ол жақта мен танымаймын ғой, кімдер болады. Сондықтан шамалы өзіме безопасность, не, короче, өзіме керек енді бір нәрсе. Сол үшін мына бір нені білетін шығарсыздар, меч дей ма, анау деген кәдімгідей танымал меч қой енді, қалай айтсам болады, мықты мечтердің бірі мынау, кәдімгідей мықты меч. Короче, так, ал кеттік, көреміз, достар, не болады менімен. Кеттік па? Ойбай, камераны бүйтіп айналдыра бердім ғой. Все, тұрыңыздар. Оп, все, так, кіреміз. Уф, қазір, күте тұрыңыздар. Так, достар, болды. Короче, біз мынаны басамыз и потом басқа жаққа қаратай телепорт жасаймыз. Короче, бұрынғы әлемге алып кеттік. Не дұрыс, кетейік. Бір, екі, үш. Айбай, ё-моё, не болып отыр? Ё-моё, ё-моё, келдім ба? Ема, не болып кетті мына? Че-то тез болды ғой еще. Ема, ема, достар, мынаған не болған? Ема, мына ауылда біреу тұра ма, достар, қалай ойлайсыздар? А, сосын айтпақшы, бір нәрсе айтып кетейінші, достар. Сіздер неге осы, мен енді сіздерге күшті контенттер, видеолар түсіріп жүрмін ғой. Мә, сіздерге осы қиын ба? Астыға түсіп, «Подписаться» деген кнопканы баса салсаңыздар болады ғой. Болды, тезірек, достар, 100 подписчикке жетейік. 40 подписчик қалды 60 подписчикке. Рахмет, не деп кеттім, тез айтып кеттім ғой. Солай, достар, короче, тезірек 100 подписчикке жетейік, сосын ары қаратай 1000 подписчикке жетеміз. Давайте, достар, бәрі сіздердің қолдарыңызда. Тезірек 100 подписчикке жеткізсек, осындай күшті, сапалы контенттер, видеолар түсіріп жүрмін ғой. Мә, бір лайк пен подписаться ету, комментарий деген қиын емес қой. Астыға түсіп, лайк басып, подписаться етіп, комментарийға «топ» или «топчик» десеңдер болды. Одан дым мен сұрап отқан жоқпын. Басқалар керек емес шығар, бірақ подписаться етіп кетіңдерші, достар. Сосын просмотр деген, мә, просмотр кәдімгі видеолар не деген, Ютубты жарып отыр. Мен деген, достар, рахмет сіздерге көптеген. 2 аптада мен теп тез уже деген қанша, 50 подписчикке жетіп алдым. Бәрі сіздердің қолдарыңызда. Рахмет. Тезірек 100 подписчикке жетейік. Ал ары қарата видеомызды түсіре берейік. Так, так, ё-моё, мына жақта деген не шынымен? Опа, ана жақта адамдар, житель жүр ғой, адамдар деп тұрмын. Фу, ема, мына жақта нормальный житель бар ма? Ё-моё, бомж жительдер. Простой житель жоқ па, не, обычный? Ё, вообще. Так, қайсысынан сұрап көрсек болады? Мынау нормальный сияқты, осыдан сұрайық. Ассалаумағалейкум, житель, қалайсың? Уағалейкум салам, братан, братишка. Че там, не істеп жүрсің біздің ауылда? Ә, Ей, ауырасың ба, не дейді мынау? Е, ауырсам, емдеп бересің ба, не? Ә, Ей, сен жапшы аузын, псих па мынау ма сөйлеп тұрған? Братан, айтсаңшы, мынау несінші ауыл? Мынау ауылдарыңызға не болған? Мен бұрынғы уақытқа өтіп кеттім, ема. Реально бомж мынау, ема. Ойбай, аяғым, аяқ түсіп кеттім. Так, ё-моё, мына жақта бәрін не қылып, че там, не болған, ема? Шіріп жатыр ғой ауылдарыңыз. Достар, осындай, короче. Айтпақшы, мынау үстімде не тұрса, не тұрғанын көрсетіп тұрсыз, көріп тұрсыздар ғой. Мен негізінде, шындығымды айтсам, мен Нарутоның анимені мен футбол жақсы көремін. Короче, Нарут анимені де жақсы көремін, футболды да жақсы көремін көбінесе, бірақ футбол ұнайды маған. Анимеден Наруто ұнайды. Е, короче, не деп кеттім? Че там, е, братан, не болған сіздердің ауылдарыңызға? Не болды, соны айтып кетсеңіздерші. Ё-моё. Е, короче, бауырым, мына жақта деген біз деген уже мына жерде тұрғанымызға бір жыл болды. Сосын бұл ауыл 14-ауыл. 14-ауыл маған, бізге жақын екен ғой. Мә, мен сонда бір секундта ана телепортациямен, уақыт машинасымен тез жеттім ғой, ема. Бір ақ секундта басым айналып кетті, дірілдеп жер. Сосын тез жетіп алдым мына. Так, сонымен, братан, енді мыналар басқа, сен ғана мына жақта нормальный адам сияқтысың. Басқалар анау вообще күліп тек күле ма, анау жылап тұр, анау вообще псих, анау жынданып тұр, екі бомж бар. Сен енді, ладно, нормальный адам сияқтысың түріңе қарасаң. Иә, иә, мыналар, қалғандары бәрі психтар, короче, бастары істемейді, тек мен ғана нормальный болып қалдым. А чё, не болған мына жаққа? Мына жаққа бұрында бір жыл, 2 жыл ма, мына жақтан тұрық. Ей, братан, маған қарасай. Сол бір ма, 2 жыл болды мына жақта тұрғанымызға. Біз жақта вообще қыс болмайды, тек жаз. Ема, ойбай, өлтіріп тастады. Жалғыз ғана адам еді ғой. А, мынадан сұрап көрейік. Че там, братан, сен білетін сияқтысың, анауысы псих сияқты ғой. Не болған сендерде? А, иә, иә, саламалейкум. Қарасаңшы сен маған. Иә, иә, саламалейкум, амандастың ба? Е, ана бала, анау негізінде псих, ол өтірік айта береді. Өтірік айта береді. Ойбай, ойбай, ойбай. Ё-моё, мынау өлетін болды ғой. А, жоқ, өлген жоқ. Че там? Е, анаудың өзі псих, жаңа сен өлтіріп тастаған дұрыс болды, ол арамыздан ең психы, өтірік айта береді. Ема, қумашы, нормальный сияқты еді ғой. Жоқ, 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 ол кәдімгідей тупой. Мен ғой енді нормальный, бірақ бомжбын. Бізден бір екі жыл бұрын, анау дұрыс айтып бастады, бір екі жыл бұрын біздің ауылға метеориттер құлады. Сол Сосын не болды? Сосын айтайын да енді. Сосын сол метеорит құлағаннан кейін ауылымыз осылай жарылып, не істеді, біз оған күшіміз жетпейді, не топорымыз жоқ, ештемеміз жоқ. Осылай 2 жыл болды тұрып тұрғанымызға. Қалғандары псих, тек мен, сосын ана бір тағы біреу бар. Өтірік айттым саған, уә, ойбай, ойнап айтамын, ондай емеспін мен. Е, бәсе, анау бомж сенің сонда егізің ба? Иә, иә, ол менің егізім, бауырым туған. Емана. Так, не істеймін, не істеймін деппін ғой. Не істесек болады, ема, достар? Мынау деген старый екен мынау. Хотя мына гряд, е, жительдер, мына грядканы жинап алып, шамалы еңбектеніп бір нәрсе істемейсіңдер ма? Суы да қалған, ана жақтарда су ағып кеткен, лас су. Ема, достар, айтпақшы, менде креатив бар ғой, ұшып қарайыншы. Міне, сіздерге көрсетейін үстіне. Мынау жаңағы жительдер, мынаны қараңыздар. Ема, шынымен метеорит түскен, мына жеріне түскен сияқты ғой метеорит. Кәдімгі үлкен болып жарылған мына жер. Басқа жақтарына да тиген. Так, достар, короче, мен өз ауылыма қайтам, сол жақта видеоны тоқтатам. Мыналарға давай деп кету керек еді. Мен енді бұл жақта қалмаймын. Е, житель, онда ше, менде сен саған бір подарка болсын. Білмеймін не істейтінімді, бірақ мә, мен саған, мә, шамалы ақша беріп қояйын, сосын бір телефон бере салайын. Там деген мына жақта бір нәрсе бере салайын қазір. Топор бере салайын саған, топор. Мә, кирка. Сен енді нормальный адамсың ғой. Мына жақта бүйтіп блоктар беріп кетейін көп. Міне, все, жететін шығар осымен. Короче, пайдалан енді, давай, қош, сау бол. Мына жақта мен қала алмаймын, өзім қорқып тұрмын. Айбай, аяғым қатып кетті ғой, айбай. Все, достар, мен қайттым. Короче, қазір мен сол жақта не істеймін, видеоны тоқтатамын, әйтсе мына жақта қатып отыр уже, қатып отыр деппін ғой андай. Еще камерамда зарядка сөйлеп отыр. Давайте, қазір ауылға қайтамын мен сразу. Бір, екі, үш. Істемей қалды ма? Ойбай, ё-моё, ойбай, ё-моё, ойбай, жартысын жүрмін. Ладно, шашып болды. Так, қазір күтіңіздер, достар. Ойбай, не көрсетіліп кетті. Все, так, достар, осымен видеоны тоқтататын шығармын, мен аяқтайтын шығармын уже. Ана баяғы неге, ауылға барып келдік. Білмеймін, жарылған, метеорит түскен. Достар, айтпақшы, подписаться етіп, лайк басып кетіңіздер. Ал сіздермен болған мен, Иско. Сау болыңыздар.